Италия жағалауында 3 мигранттың жансыз денесі табылды. Соңғы 2 күнде Тунис бұғазында, Сицилия аралы мен Тунистің арасында 2,5 мың адам құтқарылған. Құтқару шараларын Италияның әскери әуе күштері мен Еуропалық одақтың сыртқы шекаралардың қауіпсіздігі жөніндегі агенттіктің норвегиялық кемесі жүзеге асырды. Олар бірігіп 12 операция өткізген. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша жыл басынан бері Еуропаға жерорта теңіз арқылы 130 мыңға жуық босқын келді. Бұдан басқа 400-ден астам мигрант ажал құшты немесе іс-түссіз жоғалып кеткен.